Жақсы, айгерім, жақсы бір ойын бар еді бізде. Иә, Летта, біздің де редакторлар қоймайды екен, неше түрлі креативтерді ұсынып. Летта, Берік пен Дәуренге ұсынылатын образдар болады сіздерге. Екеуміз, яғни екі жүргізуші, біздің сұрағымызға сіздер образдарда жауап беруіңіз керексіздер. Сұрақтарыңызға ма? Образға кіреді, иә. Міне, бірінші сұрақты қазір әйгерім қояды. Сіз соны жүйкесі жұқарған әйел ретінде, сіз асығып отырған асаба ретінде жауап беріңіз. Сабырлық ұғымын қалай түсінесіз? Берік, сізге сауал. Сабырлық қалай түсінесіз? Жүйкесі жұқарған әйел ретінде жауап беріңіз. Не дейді? Не дейді мынау? Не деп отырмын? Жыбыр-жыбыр етіп адам нерсін ойнатып. Ашуланбасаң сізге сауал. Не деп отыр адам? Кешсіз айтсын да кетейік та мына жерде немене отырмысың? Не деп отырсың? Не, не? Сұрақ қойып отыр. Не деген сұрақ? Кәдімгідей сұрақ естіген жоқсың. Не сұрақ? Асығып отырған асаба не дейді? Ал сіз ше, Дәурен мырза. Асығып отырған асаба ма? Осыған ба? Сабырлық қалай түсінесіз дейді сізге. Сабырлық. Жаңағыдай профессор отыр. Балам, сабырлық қалай түсінесің үйде? Сабырлық қазір. Иә, иә, иә. Қазір 5 минут. Сабырлық жақсы ғой, сабырлық жақсы, иә. Болды, болды, болды. Тосып берсеңізші. Келесі тосып. Берік, не үшін ренжіп отырсыз? Сіз бұл ба? Ой, әлі. Екіншісін беріңіздер. Әйел болып отырады. Ренжіп отырған құдағы дейді. Дені. Не үшін ренжіп отырсыз? Келдік қой, манадан бері келдік. Бар құпияны ашып. Не бір шай беріп атқан біреу жоқ. Бердік қой. Суып қалған тепалдың шай. Печенье кәмпитімізді саптырып бердік. Печенье түсім өтпейді айналайын. Қай жылғы печенье анау? Ал уәде беріңізші, депутат мырза, сізді ұялмайды екенсіз, өңірде қандай өзгерістер бар? Дәурен, тоқтасын, неғыл дейсің балам? Өңірде қандай өзгерістер бар, ұялмайды екенсіз, уәде бере бересіз, түк істемейсіз депутатсыз ғой? Балам, айналайын, балам, Құдай қаласа өзгеріс болып жатыр. Жаңарып жатырық дедік па? Жаңарып жатырық дедік па? Сіз қашан жаңарасыз? Жаңарып жатырмыз. Мен жаңарғаным неғыласыңдар? Елді жаңартайық, халықты жаңартайық. Айналайын балам. Жолға бөлінген ақша қайда? Жолға бөлінген ақша, Құдай қаласа, ертең арғын кеп қалады. Жолда келе жатыр. 20 жылдық жұмыс отырды. Менен емес екен. Ана пробка светофорлар істеп аңдар сендер. Құдай қаласа жақсы болады. Сен жүйкеңді шығарта берме, Құдай. Шай да болады, тамақ та болады. Ең басы ел жаңарып отыр, Алла қаласа. Иә. Үшінші сауалға өтейік. Келесі жылы сайлауға қатысасыз ба, Берік мырза? Келесі жылы сайлауда жеңіске жетпей қалған әкім. Өзің қатысамыз. Кәнсін, уәде беріңдер, кән, маған бәрі болады дедіңдер, кән, не болды? Ақшам бәрі кетті, кетті. Шыңғыртып ана бір бәлелерді, әншілерді шақырдыңдар. Айттым есен, қоя салайық соны дедім мен. Кетті ал ақша неге, кел көш. Құтпаш не айтыз? Ой, бай, Құда, қашаңғы болды, күтіп жүрген бізді. Кейдір көй, іспі көй осында, сендер бар. Құтпаш саламай мен енді. Дәурен, абысын тату болса, аз көп деген пікірмен келісесіз бе? Мен ба? Иә. Абысын тату болса, аз көп. Жаңа, келесі суретті қояйық. Жігіттер? Келесі нені қояйық шықанеке. Соған әдемі кепті. Ал, мінеке. Абысын тату болса, аз көп деген қалай түсінесіз? Қазақ тілін үйреніп жүрген шетел азаматы ретінде. Түсіндіріп беріңізші. Это не же, вот как он, обычен, да, обычен, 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 это женщина, это женщина, понимаете? Это, как это, женщина, вторая женщина. А вас мешает сангз, вот с ним. Это обычен, тату был за аскоп, тату был за расход. Расход, расход, есть, есть, вот расход, расход. Абысын тату болса, аз көп дегенді сіз айтыса алмайтын, айтыс керақын қалай түсінесіз? Өлеңмен жауап берсеңізші. Өлеңмен ба? Айтыса алмайтын айтыс керақын сіз бірақ. Оу! Абысын тату болса, аз көп дейді. Тату болмаса, мас көп дейді. Расходты бері айтып қойып, қазайтын. Қабай, өз аузынан қағынып бар.